Сәлем достар, мен жаңа жыл жерін көрсетем. Біз ана жақтан телепортировать еттім, мына мосттан өстім. Мына жақтан бір әртүрлі нәрселерді көреміз. Ана жақта мындай ақымақ криперді көреміз. Мәселен, кереміз. Міне жаңа жыл әдемісін ағай. О, подарктер. Аша алмаймын екен. О, міне, сундук. Сундукта ештеңе жоқ, білемін. Не ал жарылы. Міне осы жерден тап болдық міне. Енді алдыға жүреміз, алдыға жүреміз. Болды міне. Мост жарылған жері міне ана жақта. Той неғып қазір түн. Былай жүрсектер мындай көреміз. Еба. Ой, елка. Елка картина. Ой, ана кіріп тұр білмеймін. What the fuck? Әдемісін ай. Ана жақта киімі оның. Күшті. О, пирог. Пирогты қалай қойған, е? Кекс қой мына, кекс, торт. Кекс. Туған күн істеп жатқан шығар, ана жақта солардың подаркі. Осы ма болды ма? Болды ау деймін. Ал енді үйден шығайық. О, бар екен ғой. Бұл жақта не бар? Бұл жақта тағы лестница бар. Бұл жақта әшейін. Мына жақта кішкентай болып тұр. Ал оның ананың этажы шығар, ә? Ал мынау, міне жаңағы балкон тұр. О, мынандайдың балкондары. Ал жерден шығамыз, паркур етейік. Паркур. Түш, паркур, давай. Негізі секіре алмайтын болғанбыз. Ой, зомби. Неғып жүрсіңдер? Неғып қазір жүрсіңдер? Айтыңдаршы. Күнде жүрсеңдерші, күнде. Бұл жақта автобус бар дейді. Ой, поезд бар дейді. Онда кеттік. Поезд орталығы ма? О, қалалар, қалайсыңдар? Ой, түсінбедім. Хаба. Болды ма не? Ол жақта поезд деп тұр ғой. Қайда поезд? Мына жақта. Мына жақта күтесің, е? Шыршаң күтіп, мына жақта күтіп отырасың. Бұл жақтан шыршаң қайда? Ама, уи деп кәсенесің, короче. Сіздер де творческий болып кәсенсеңіздер болады. Мен кәсенгенмін, акус екенбіз. Күшті ғой, көп уақыт кетеді. Достар, кәсенгенге. Короче, бесконечный деуге болады. Қайтып келмейсіздер. Жүре бересіздер. Білмеймін, енді жүре бермейтін шығарсыздар. Бұл жақта автобус жақсы істеген. Не бар басқа? Замок бар, кәдімгідей ана жительдер үйі ғой. Көрдік па? Көрдік. Әдемі үй. Санта Клаустың ба? Ой, бұл жақта не бар? Ойбай, барлық қойшы, қорқынышты ғой. Әртүрлі Санта Клаустар, өлмекші керек емес. Қараңыздар. Не бар басқа? Елкалар көп екен бұл жақта. Жаңа жыл болса, онда осы жақта сіздер бірдеңе жасап, достарыңызға оның туған күні жаңа жылда болса, онда осыған бір подарок, осы жерге бір подарок жасап жіберіңіздер. Сонда қуанып қалар. Бүгін жаңа жыл ғой екен. Ой, бүгін жаңа жыл болып қалды ғой деймін да. Бұл жақта не бар? Бұл әшейін кішкентай үй. Ал бұл жаңағы ма? Автотұрақ. Болды онда. Болды ма? Машинаның ішін көрсетейін онда сіздерге. Иә, анан значит қарлардан сұрайсың ғой, иә? Қанша теңге болады деп. Ал не бар? Картиналардан о, мынандай бар екен. Ей, басқасы көрсетіңізші осындайдан. Ойбай, мұз бар екен. Неге ондайлар жоқ, ей? Ал, бұзып шықты, мен картина қойып отырмын. Пеш қорқынышты екен, неге? Пеш негізі әдемі болу керек қой. Ал мен осыны мен аяқтаймын.